Облыс әкімі Ермек Маржықпаев Жақсы ауданының тұрғындарымен кездесті. Жақсының көрсеткіштеріне тоқталып, облыста атқарылып жатқан жұмыстарды да баяндады. Сондай-ақ Белағаш ауылындағы бірқатар нысанды аралады. Халыққа есеп беру кездесуінде Ермек Маржықпаев ауданның көрсеткіштеріне тоқталды. Өңірде өнеркәсіп, инвестиция және тұрғын үйлерді пайдалануға беру бойынша жұмыс тынбай екенін атап өтті. Это серьезные проблемы. Бұл мәселелерді шешуіміз қажет. Өте күрделі жағдай. 2019-2020 жылдары Жақсы ауданын дамытуға бюджеттен 1 миллиард 80 миллион тенгеден астам қаржы жұмсасақ, биыл бұл сома 3 миллиард 200 миллион тенгеге жетті. Елестетіп көріңізші, 2 жылдың ішінде 3 есеге өсті. Бірақ нәтиже көріп отырғаным жоқ. Биыл 14 ауылдың ішкі жолдарына орташа жөнде жұмысы жүргізіледі. Сондай-ақ Жақсы, Кировский, Лазовия, Новокинка, Запорожье, Белағаш ауылдарының көшесіне жарық орнатуға 239 миллион теңге жұмсалмақ. Кездесу барысында аудан орталығында Жақсы ауылында ұңғыма су алатын және өткізетін құбырдың құрылысы жүріп жатқаны айтылды. Азаматтарды жеке қабылдаудан кейін аймақ басшысы Ермек Маржықпаев Белағаш ауылындағы орта мектепке барды. Былтыр желтоқсан айында білім ошағын күрделі жөндеуден өткізуге жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Оған бюджеттен 89,6 миллион теңге бөлінген. Бұл мектепке неге ремонт керек? Өйткен себебі бұл мектеп біріншіден салқын, екіншіден төбесінен үшінші этаждан су ағады. Сондықтан бізге ремонт қажет. Және биылғы нені ремонттың ақшасын екіге бөлген кезде осы ақшаға қандай жұмыстар кетті? Ішкі жұмыстары сіздерді қойғанда сыртынан неге осы төбесі сыртын бірдеме терезе бізге қажет. Сосын бізде канализация, сантехника, жылу барлығын жөндеу керек. Сондай-ақ былтыр 90 айында Белағаш ауылында спорт кешенінің құрылыс жұмысы аяқталды. Оқушылар күрес, волейбол және бокс секцияларына белсене қатысып жүр. Аймақ басшысы жаңа ғимараттың ішін аралады. Аймақ басшысы жаңа жобаларды ойластыру қажеттігін қадап айтты. Өткені Жақсы, даму әлеуеті жоғары ауданның бірі деп атап өтті Ермек Маржықпаев. Лаура Дәулетбек, Зарина Беккалиева, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтабаев, Көкше ақпарат.